кәпір деп атанадан безіну дұрыс па? Алла Тағала Құран кәрімді айтты. Жалғыз Раббыңа, Алла Тағала ғана құлшылық ет, және ата-анаңа жақсылық жаса, құрмет көрсет. Бірақ осы жерде арабшасындағы тіркеске «уа бил валидайни ихсана» деп кетеді. Ата-анаңа жақсылық жаса. Бірақ ата-анаңа ары қарай оны сипаттамайды. Кәпір бола ма, мүшрик бола ма, мұсылман бола ма. Жоқ, ата-анаң бітті. Ата-анаң дегеннен кейін ата-анаңа құрмет көрсетесің. Ол сенің парызың, ол сенің міндетің. Екіншіден, ата-анаң, сені мәпелеп өсірген ата-анаң, біздің қазақи тұрмысты алайықшы. Біздің қазақ даласында қазақтың кез келген біз мұсылман деп 100% сенімен айта аламыз. Ал енді ары қарай құлшылық ғибадаттарды орындамауына ол әркім өзі жауап береді. Біз біреудің құлшылық ғибадатты орындамауымен біз оған үкім бере алмаймыз. Оның үкім берілуі ол Алланың құзыреттілігінде. Алланың рақымы болса, бейнамаздың өзі жәннатқа кіріп кетеді. Намазының қасында. Ол Алланың рақымына байланысты. Сондықтан олардың жаңағы бейнамаз ата-анасын мұсылман емес деп сипаттауы, бұл міне осы жатағым деп біз осыларды айтамыз. Қазақта сөзі бар жақсы. Ата-анаң тентек болса байлап бақ дейді. Сен ата-анаң мұсылман. Намаз оқымай ма? Сен намаз оқысаң, сен исламды ұстансаң, сен инабаттылығымен көрсет. Инабаттылығымен сен жүріс-тұрысың ата-анаң үшін насихат болсын. Сенің жүріс-тұрысың үлгі болсын, ғибрат болсын. Міне ата-анаңның өзі балам қандай керемет жаңағы ұл перзент, салихалы ұлым салихалы болды, қызым инабатты болды деп ата-анаң өзі келеді. Ата-ананы кінәламау керек. Міне осының зардаптары келді.